Құрметті әріптестер, біз бүгін жастар саясатына қатысты маңызды мәселені қарап отырмыз. Бүгінгі күні халқымыздың төрттен бірін жастар құрап отыр. Оны да жақсы білесіздер. Оларға жағдай жасалып жатыр елімізде. Елбасы тапсырмалары бойынша қажетті заңдар, бағдарламалар қабылдануда. Осы құжаттардың әр облыста, әр елді мекенінде сапалы орындалуына бақылауды күшейту керек. Сондықтан білім және ғылым министрлігіне, мемлекеттік органдармен, жергілікті әкімдермен бірге елбасы тапсырмаларын сапалы орындау үшін қажетті шараларды қабылдауды тапсырамын.